Тыңдарман өзінің бастауын бастады. Аллаға шүкір, бүгін мінекей жазғы кубок призовой фонды 100 мың теңге. Бар жанарды жаулаған Жайдарман Теміртау қаласында ашық ағайын. Өздерінің бақтарын сынайтын алты ғана команда бір сайыстан ғана болады. Сол себепті ойын өте қысқа, бірақ бірден жеңімпазды анықтайтын боламыз. Бүгінгі 17 командалармен таныса кетейік. Теміртау қаласы Ақтау кенті Energy командасы. Екінші команда бұл алдыңғы жылы ғана бастап, бүгін мінекей үлкен кубокта өздерінің бақтарын сынап жатыр. Аспан командасы. Жылы жазғы лагерьде ашылып, қазіргі таңда керемет өнер көрсетіп жатыр. Оңай емес командасы. Келесі команда Қарағандыдан келген ерекше команда, қыздардың арасындағы жалғыз команданың бірі десек тартық етпес, ТФ командасы. Өте Косяковый, бірақ сонда да Жайдарманнан ешқашан кеткісі келмейтін ерекше жандардың бірі, костюмдері әртүрлі Рио командасы. Ал бұл команда бізде Қарағандыдан келген команда 2022 жылы Теміртау Жайдарман Лигасының чемпиондары, аттары да өздері де ерекше Жайдарман командасы. Тағы бір команда бар, ол командамен міндетті түрде әрқайсымен жеке-жеке таныса кеткен жөн, себебі осы кісілер бүгінгі ойынның жеңімпазын анықтайды. Әділ қазы алқасы құрамында Ақбөпе мебел жиһаз орталығының директоры Бейбіт қызы Ерке. Ал бұл жаны Теміртау Жайдарман Лигасына ерекше өзінің бір үлесін қосқан ерекше жан, Мира би ансамблінің директоры Мира Дулатова. Және де енді қазір той саласында жүргеннен кейін той саласының адамдары бізде бүгін өте көп. Той бастар мейрамханасының әкімшілігі Ақжүніс Анварбекова. Және де жастар ресурстық орталығының директорының міндетін атқарушы Қожакенов Руслан Мәуленұлы. Бұл кісі Қазақстанды ғана емес, сонымен қатар әлемді Теміртау қаласының танытып жүрген ерекше жаны, Қазақстандағы номер 1 тамада. Сізді бүгін Жайдарманда көргеніміз өте қатты қуаныштымыз. Супер тамада Сабыржан! Қазылармен танысы болдық, ендіше командалар сәттілік! Ал біз ойының өтіп жатқан үшін Теміртау қаласы мәдениет тілдерді дамыту, дене шынықтыру және де спорт бөлімінің жобасына өзіміздің алғысымызды білдіреміз. Бір қошеметтеріңізді соғып қойсаңыздар. Ал ойында бастау әрдайын қиын, сол себепті барынша қолдау көрсетіп отырыңыздар. Теміртау қаласы Ақтау кентінен келген Energy командасы. Жайдарман, жазғы куб, нағыз сүңгейтін уақыт. Өзенге ма? Өзенге де. Қайырлы кеш, Теміртау! Жазда бойлап, сарыс бойлап. Жігіттер, кімде қандай жаңалық не болып отыр? Жақында Париж Олимпиадасы бітті. Иә, Париж Олимпиадасы бітті. Қазақстан ел қоржынына көріндер ма? Бір алтын, үш күміс, үш қола салды ғой. Сосын ана жалғыз алтынды Елдос ағамыз алып берді ғой. Аспан құтты болсын, қазақ елі! Жігіттер, сол олимпиададағы түрік жігіт көрдіңдер ма? Жоқ.
атудан сайысқа қатысқанда бәрі құлаққа барнай зат тағып атса, ана жігіт іштеме тақпайды. Қолы қалтасында былай келді, атты да екінші орын атып түсірді ғой. Сосын сендер оның интервьюда не деген көрдіңдер ме? Не деді? Ей, алтынды деді, ер адам тақпайды деді. Сол үшін әрдейі күмісті алдым деді ғой. Сонда Нұрбек ағаларымыз білетті алтынды ешін алмаған. Әке сонда Елдос ағамыз ол тема білмейін ба не? Ой, енді қарасыншы, Елдос ағамыз 2016-та тақты, 2020-да тақты. Енді өзгеру керек, жаңадан ашылу керек. Мәссаған, көрдіңдер ме? Бүгін әділ қазы алқалар деген ерекше. Міне ана жерде қарап отырсаңдар, тойдың шебері, асаба, тамада, антракты, тамақты образын Сабыржан ағамыз келіп отыр. Сосын Мира би ансамблінің директоры Мира ханым келіп отыр ғой. Сендер ме Мира ханыммен ойнамаңдар? Неге? Ол қыздарда білесіңдер ме көше берілген ғой. Қандай? Проспект Мира көшесін берген ғой. Құрметті көрермендер, командамызбен таныс болыңыздар. Бұл Ислам, ол бізде анимені өте көп көреді. Кокочан көшін көргетті, ирона минаре дөре-дөре. Ал бұл Әли, арамыздағы жалғыз иман жүзді бала. Жұмада кетіп баратқан кезде, кім жұмаға барады десе, бірінші боп Әли барады. Нұрсұлтан, Нұрлан имамдардан тәлім тәрбие алып жүрген бала. Екі тубойы. Бұлар тұм білмейді. Өздеріңіз көріп тұрғанды. Бұлар Қарағанды индустриалды университетінде үндістер оқиды деп ойлап жүр. Сосын гастроном 55-тің қалған 24-ті Кеміртауда деп ойлап жүр. Ерғанаттың қанаты бар деп ойлап жүр. Қайда апарасың ба? Иснова седая ноч. Ендіше энергия тасыған энергия құрамасы біз бастаймыз. Кетті! Сонымен көреміз достар, өте ашуланша логопед. Ал балам енді сөз айтамыз. Ал? Ал? Ма? Ма? Достар көрдіңіздер ма? Тамағы жақсы шығып келедір. Қайталаймыз. Ал? Ал? Ма? Ма? Не шықты? Айка. Сонымен көреміз достар, бөмші барец парикмахер ашылапты. Келесі! Сонымен көреміз, Теміртауда жетпен жүрген бала. Сонымен көреміз достар, қазір осындай бір түрлі үйірмелер көбейіп кетті. Күлкі реакциясы. Серікжан. Иә. Әли. Ха-ха-ха-ха. Жоқ. Жандос. Иә. Ислам. Шыжық қаз емес. Не болса да жылы кей? Август саған жаз емес. Сіздермен бірге болған энергетик спесе де энергия астасыған энергия құрамасы рахмет Теміртау. Енді бізге келдіңе су, үй жақты кесте су, ода неге бәрі қат? Энергия командасына бір қош емес өп қойыңыздар, ойынды бастау әрдайын қиын. Және де Energy командасы өздерінің жеке ыстық алғыстарын жұлдыз апайларына білдіреді. Бір қош емес өп қойыңыздар. Ал біз әрмен қарай жалғастырамыз, екінші болып сахна төрге шығатын Аспан командасы. Қошеметпен қарсы алыңызды. Көптен күткен Аспан командасы сіздердің алдарыңызда. Ассалаумағалейкум, Теміртау! Сендердің ішін танымайдың менен басқа. Ойбай, сен кімсің? Медесің, мен бай.
Жігіттер оған қоя тұрындаш, бүгін 100 мың теңге ұтымыз керек. Жүрейді кім отыр, біз тайын олдыз? Ерке ханым мен оның қасында отқан Мира ханым отыр. Ей, жігіттер, сосын біздің любимый ағыныс әтеміз отыр ғой? Ей, жігіттер, дейінде осы ағыныс әтен ұйқыдан тұрған түрін көргілерін келе ма? Көрек, көрек, көрек та онда. Қой, өйтіп қалықты алдама қоңдар. Той бастарда мен ғой әпшат топыс дейтін. Мен ағыш тартек тұрын жатқа байдым, өйтіп қойма, өйтіп қоймаңдар, өйтіп ұят болады ол. Ел шектеп, теміртауда жет пайда болып, барқын жерімізге теші жақсы болды? Қой, ол жетпе ішқақы жейті алмайсын ол. Ол айдағаннан көтеріп жүрген қолқы теміртаудың жолдарында. Ал ендеше жігіттер, көп жигули, көп жигули. Жигули, көп жигули, еске салар сол кезде жигули. Ал көреміз достар, рекламна агенциядан шатасып кетсе не болады көреміз. Сапалы жиһаздар және шиқыламайтын мамандар. Ах, бөпе. Танитын достар. Ол жақынан сен ғой, яғни! Ал көреміз достар, баласына қатты жаны шейтін әке. Ей, қатты басы істеме, ана болап, кейбен ұсы қыпшы отыр ғой. Үйдегі керемет көңілге досында әжелеріміз бұзады. Ей, мен қанша ғұмырым қалып дейсіңдер. Осы Мейіржан балам той көрмесе болғаны. Ал көреміз достар жігіттердің арасында болған оқиға. Тут. Алло. Алло. Алло, Жан. Ау? Жан, сенің банк карточка менде еді, мен айфон алсам бола ма? Конечно болады, ала берсін. Қойш, точно ма? Я? Шын айтып тұрсың ба, Жан? Я? Мә, рахмет. Сосын қыздармен бірге кафеге барып соған тойлайын деп едім, бара бола ма? Болады, ала берсін. Шын айтып тұрсың ба, Жан? Я дей? Мә, рахмет, Жан, мен сен жақсы көрем, давай пока болды. Давай. Эй, жігіттерің сотка кімдікі? Достар, осы біз Жайдарман командасы, Аспан командасы Жайдарманнан мүлдем бір шорын алып көрмегенбіз. Сәл қышынғанымыз бар еді. Сол қышынымызды қандырға кеп тұрқты. Сіздердің алдарыңызды өнер көрсеткен Аспан командасы. Рахмет, Теміртау! Біздің жеге тере сау, біздің өнде ұрталау, бірді тұйға бірді тау, біздің жеге құтқыттай, біздің жеге тере сау, біздің өнде ұрталау, бірді... Ай, бәрекет, Аспан командасына бір қошы өзіп қойыңыздар. Ауыз өзімді жеке қалысымызда Теміртау қаласының әкімдігіне және де Теміртау қаласының әкімі Тауырбек Ораз Қайсайұлына білдіреміз. Бір қошеметтеріңіз сау қойсаңыздар. Ал келесі болып сахна төріне шығатын Оңай Емес командасы. Қошеметпен қарсы алыңыздар. Кезінде ата-бабаларымыздың кезінде елді әйелдер билемеген.
сондықтан да мен билеймін деп шештім. Жігіттер, қыздар, естідіңдер ма? Жақында олимпиада өтіпті ғой. Иә. Біз сол олимпиададан Теміртаудан чемпиондар шыққан жоқ па? Жоқ, шыққан жоқ, қачы. Қайдан білейін, асфальттың бәрі жөдеп отыр ғой. Жаңал көрдіңдер ма? Жаңал. Теміртаудың колледждері жалғыз жатыр ғой. Кетші, шын ба не? Иә. Бұған саршылық қайда? Біле, темесен қара. Үш бірдей оқу орнының жұмысы тоқтады. Онда педагогтер біліктілік санаттарын арттырмай, арнайы курстарын өтпей, оқушыларға сабақ берген. Ойбай! Жігіттер, қыздар, менің армандап жүрген колледжім жаулайын деп отыр ғой. Несі қоясың ба, айтқан? Кім Теміртауда колледж оқиын деп армандайды? Біле білсең, онда звездалар болды. Кім ол? Бека. Кім ол Бека деп? Менің досым ғой. Мират Атен неге жүрек ұқ болған білесіндер ма? Неге? Бүгін тойырақ повторник бол. Жігіттер, осы бізде қанша қарсы бас ба? Бес, десек. Бес, бізден ұсқанда алтау. Ха, ерғана! Сен неге соншыма алтақ командаға бол? Маңында деканын жалдап, еще бізге цена жазып қойып, дейгі қинап. Еще КВ ойнатып отырсың ба? Ес, соны айтам мен. Ел, лучше екі командаға бөліп сөйлеп ойнай салайық. Ойнайыз ба? Ойнай ма! Сонымен көреміз, жираф неке қию рәсімінде. Махырға не сұрайды? Андай, үсті ашылатын машина. Көреміз, дип қазарша қой өрісінде су ішкенде. Парақшасында бір тіркеліп кеттіңіздер, осы жылы 90 айына дейін бізде әлі 10 ойын бар. Сол себепті ешқандай ойыннан қалмаңыздар. Алдағы уақытта бізде әр ойында призовой фонд деген командалардың арасында ғана емес, сонымен қатар көрермендер арасында да ойнататын боламыз. Сол себепті жайдарманнан қалмаңыздар. Ал келесі болып сахна төріне шығатын Қарағандыдан келген Тфа командасы. Қошеметпен қарсы алыңыздар.
кетті. Оған 6 сынып оқушысына айғайлап ұрысқан себеп болыпты. Оқушыны ұрған ұстаз бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Қызылорда облысында 1-ші сынып оқушысын бетіне ұрып қатаң сөгіс алған мұғалімнің ісі қайта қаралатын болды. Алматы облысында оқушыны ұрған мұғалім жұмыстан қуылды. Енді ол бұл әрекет үшін сотта жауап береді. Құрметті көрермендер, Теміртау, жазғы кубок, 100 мың теңге. Қалаға әттеңді қыздарыңыз кеп қалды. Бүгін бір ойын болайын деп тұр. Сол үшін бізге ойын көрсету керек. Қаруші бізге. Қыздар, жаңа, пип дегеннен шығады. Қазір ойында орын бермей қалса, көріп тұрсыздар не болады? Қайырлы кеш, Теміртау! Байып қаладын ұстаздармен таныстырайын. Психология мұғалімі Ақбота. Құрметті көрермендер, қане барлығымыз көзімізді жұмайықшы. Барлығымыз бір толқында болайық. Күз келді, күн суытты. Жігіттер мен қыздар кинода. Ал мен бишара. Өйіне психологың өзіне психолог керек сияқты ғой. This is Теміртау. This is fat fat. Ерханат ағай. Just give me my money. Woo! Тұл қыздар жаңа дайындықта істейміз деп келістік қой. Мұны қойындашы қыздар. Жігітіммен танысып қойсаңдаршы. Кеңейіқті, салмақты, іш бейт, шеп бейт. Ол туралы мүлде ойламайды. Көрінбейді ғой ана жігіт. Дұрыс қой қызды, ондай жігіттер қазір мүлде көрінбейді ғой. Әлде жігітті пиндудодан заказ бере салайын ба? Қол маши, жап жақсы Ерханат тұр емес. Ай сол пиндудодан заказ бере салам ау. Қыздар, мен садық қабаратын болдым. Қол маши, сен жұмыс дейсің ғой. Енді кезегім енді ғана келген жоқ па? Тем более мен бұны қатты күттім. Барам мен Исайдықта. Қыздар естідіңдер ма? Жақында Теміртауға брифингке кетіпті ғой. Ясы, қуама. Жолдарың көрінбесе. Сол президент келеді екен ау деп неге жол ішінде қоймаған? Сол айдан ғана бетон көшесі бар емес па? Сол тесік республика жолы бұзылған. Анау Абай көшесі вообще жүрісі анау. Телесің точно жол туралы айтып тұрсың ба? Жоқ, расында неге президент келді ау деп неге жол жөндей салмаған? Ей, дұрыс қой, Елдос Сметов келсе ғана жол жөндейміз ғой біз. Қыздар, мен осы Арнарасқаны қоям ғой деймін. Жоға просто баяғыдай үлмейт, тем болу оқушылардан сұрап-сұрап қайта-қайта, ят бол. Құрметті көрермендер, негіз біздің қыздар бұндай емес. Инабатты, ибалы, тәрбиелі қыздарымыз. Ибалылығымыз соншалықты қысқа үйге ұяламыз біз. Ең қысқа келеміз дізеден келіп. Сенікі дізеден келсе, менікі тобықтан келеді. Ал мен кім болса? Ол ғана қазір сүрініп өлеміз. Қыздар, мені бір сұрақ мазалап жүрші.
ше, білесің. Осы нанотехнологиялар қатты дамып кетіп, ертең роботтар мектепте сабақ беріп үйреніп алса, біз жұмыссыз қалмаймыз ба? Ей, қорықпа, роботтардың өзі мектепте андай ақшаға жұмыс істемейді. Сіздермен болған өз жұмыстарын жақсы көреді. Болашақ ұстаздар. Сіздердің алдарыңызда ең әбдемі Тфа-Тфа командасына қошеметтеріңіз соғып қойсаңыздар. Ал енді бүгінгі ойынның нүктесін қоятын ерекше жайдарман командасын қошеметпен қарсы алыңыздар. Жігіттер, құрметті әріптестер, мемлекетте маңызды азаматтар. Жетілген сперматозоидтар. Да, жігіттер. Да, сен тоспасың деп па? Десе тос деп айтып қойдыңыз. Жоқ, айтқан жоқ. Мен көрпісім ғой, аяқты кішкене. Сұрамайсың ба, аяққа не болды деп? Аяғына не болды? Құладым ғой мен. Ой, ой, ол темірдан жолдарда жүр. Кім тесіп тесіп отыр? Сен қайда қалдың? Негізі үйде болдым, Қарағандыда. Е, сен біреу сұрады, темірдан жолдар тесіп пе? Жоқ, сұраған жоқ. Бірақ сұрайтын сияқты ғой біреу. Кім сұрады? Сен. Дәу. Қалап қарадым. Ал мақұл ал сұрайын, Теміртау жолдары нашар ма? Аға, Теміртау қалайша! Әй, жігіттер, негізі мынаны етіп келемей жүрмеу керек, бар ғой? Мынау актер ғой, кәдімгі Джеймс Кэмеронның Титаник деген киносына түскен ғой. Джек болып па? Жоқ, айсберг болып ойнаған ғой, дәу болып тұр ғой. Там Титаник келіп, солды, осы ғой негізі қаққа бірген Титаникті. Жігіттер, сендер неге алдарға тесе бересіңдер, осы сендер алдарды асырап алған жоқсыңдар ма, неге оны шектете бересіңдер, отбасымызбен отырып қашамыз шай ішеміз, жігіттер. Әй, сөйлемінде үтір жоқ па, дұрыс айтады. Әй, жігіттер, мынау болмайды, бізге жаңалықтар керек, андай микрофон жаңалықтар керек бізге. Күтік айтшы, әй, жігіттер, естідіңдер ма, Қазақстан құрамасы жазғы олимпиада ойындарына бір ақ алтын алған ба? Сол ұят болып қалған сияқты тағы екі-үш алтын керек еді негіз. Ой, ұят емес ол айқын. Бара-бара шыңғырып баратып қоймыз. Ол барған әрбір спортшымыз алтын алса, оған ертең той жасап беруім керек. Оған жол салып беруім керек. Оның төленетін ақшасы бар. Оны көп жүгіруге билеу керек еш оған. Онша сабыржан шақыру керек асаға. Шығынды көп шығын кәдімгідей. Да, болмаса мынаны жіберейікші. Қайда? Еркан! Мынаны жіберейік олимпиадаға. Да, мынау алтын алса дым сұрамайды ол. Бұны кейін кезі Теміртауға. Бір мантымен күтіп алсаң жетеді сол. Осы кезінде айтушы еді осы әлемді басқарып тұрған бір үлкен клубқа деп. Қорқан бар ғой сол. Бізге басып кетпей ме сол жерде? Таппайды ғой олар бізді. Қара, елтаңбаңды өзгертіп тастады. Әнұранды ауыстырып тастады. Купюра өзгерген. Сағат белдерін ауыстырып тастады. Таппайды олар бізді. Бір мо бар да мына жігітте. Қандай? Анау үйдегі сода бар ғой, соның сырын ауыстыру керек. Ана жаман политикат бізді. Құрметті көрермендер, мынау біз ерекше құрамасы, шынымен ерекше құрамамыз. Мынау біз кез келген стильді ойнай береміз. Әй, общем біз унисекспіз. А, жігіттермен сөйлемеймін ба? Жоқ. Өлеке! Достар, бәрімізге белгілі сабыржан асаба артын жамалмайтын болса. Алла, құрметті тойшыл қауым, ортаға той иесінің әкесін шақырсақ. Әке жоқтар бақыты болсын. Достар, өте принципиалды дәрігер. Ой, дәрігер көмектесеңші, аналарға не болды? А? Көмектесеңші. Ей, мен медсестрамын ғой, мен алғашқы көмек қана көрсетемін ғой. Ет, білмеймін, көрсетіңші, алғашқы көмегіңізді көрсетіңші. Ей, тұрсыңші. Достар, ауылдағы киім дүкені. Тәте, саламатсыз ба? Мынау мұрсық ма, жеңіс киім ба? Мен секс қой. Мамаға секс деп жатыр. Достар, карта ойындағы король мен дама караокеде. Моя дама, тетя она, тетя она.
Достар, соңында өте кедей отбасы. Туған күнімен де, туған күнімен де, туған күнімен кедей, туған күнімен де. Уау, ештеген! Аш көрсейші! Рахмет, мен сонда яшпын! Мазасыз махаббатпен өтті, жанды тербейді. Сонда да тақап кеппіз. Нау, ендеше бір алғысымызды білдіріп жүрейік. Нау, осындай ойынды ұйымдастырып отырған Ерхан Алтарыңызға бір шапалақ басып келген. Ай, рахмет. Нау, әрмен қарай осындай керемет зәулім сарайымызды ұсынып отырған Теміртау мәдениет үйінің барша ұйымдастырушылары официант тоғыздарға бір шапалақ басып келген. Бір камераға осындай ойын бойы қарап отыру ол оңай емес. Сондықтан ол оператор қыздарға бір шапалақ басыңыз екен екен. Ай, бірекелді. Нау алдарыңызда жүгіріп жүрген қай ауылдың балалары деп ойлағаныңызды. Нау біз сол қарқаралы тумасымыз. Қандай барлығымыз оң қолымызды көтерікші. Көтерікші қандайыз оң қолымызды көтерік. Все, жақсы, давай, пока. Үйдегілерге айтпаңыздар, Ерғанатын жасаған ойыны мұнауыз кей болды деп. Ал, маңа айттым, маңа өнеппе қойып дедім жетті. Мөз осы барымызда құрыр айтыр ау. Мөз жұлды жатырым болып бұл шыншыр ау. Мөз тұрып ешім әріп етіп. Айларған ерекше командасына ерекше бір қошеметтеріңіз болсын. Ауыз достарға сіздердің қошеметтеріңізден бүгінгі ойында өздерінің бақтарын сынаған командаларды сахна төріне шақырамыз дайын. Рұқсат болса залда свет болып, құрметті әріңіз алғасы, бұл жерде ешқандай баға көтермейсіздер, баға нетпейміз. Өздеріңізге ұнаған бірінші орын деп өз ара келісіп, бірінші орында ғана тағайындайсыздар. Бұл жерде екінші, үшінші орын деген жоқ, тек жеңімпаз. Ал бірінші ойын туралы өздеріңіздің ойларыңыз. Ошын, Теміртау, қалайсыздар, амансыздар ма, жақсыздар ма. Ерманат, інім, молодец, жақсы жүргіз өтігесін. Тойып та осылай жүргіз. Бүгін бірінші рет өз Теміртаудың КВН-іне келіп отырмын, бәрі жайдарман, бәрі жақсы, керемет. КВН соңғы ерекше мен нәрсіздіңдер мында. Кіммен ойнап жүргендер қарасыңдаршыңдар жан-жақтарыңыз. Сендер деген ана үлкен сахнада жайдарман жоғары лигада жүретін балдарсыңдар ғой Қарағандының атынан. Қарағандыдан бір нормальный команда шықпа кеп, сендер енді жаңғырып келе жатсыңдар, баса өңдер. Сендер чемпионсыңдар бүгін конкретно. Ана бүйтіп 100 мың теңге үшін келіп, маған звондамайсың өзім ақ бере салатын. Бірақ маған мына қыздарымыз үш қыз шықты ғой, осы қыздарымызға тіпә-тіпә деген қыздарға молодец, тіпә-тіпә, Рио саған тіпә-мә. Яйна, бәрі қалсын, жалпы мынау, аспан, энерджи, ұшын барлықтарың еңбек еттіндер, мына жерде отырып алып, бүйтіп күлмегенге, бүйтіп сақтарың сынып қалмасын. Неге ұяласыңдар, оны елімесіндер, ешкім жоқ қой бәрібір. 7-8 адам үйті өздерінің достарын перевермесе деген жоқ. Бір ғана дәде камера үшін өтір күліп қойыпты. Өтпесе де, молодец. Енді бүгін кілең тойдағы кісілер жинап алыпсыңдар. Жақында той жасайын деп отырсың ба, Ерхан? Той бастар керек, мебельден ақша керек, биші керек. Мен тіпә-тіпә қосыңам. Тіпә-тіпәді үш қызымызға рахмет, бұл кісілерге зал негіз тола болса, негіз жатасындар қыздар. Сендерде сал зал аз болып қалып та, соның кішкене несе қалымдар, молодец. Оңай емес, сендерге десетін оңай емес.
шынымен оңай емес сендерге. Ешкім жетісіп жүрген жоқ айналайын. Оңай емес. Аспан. Өзім бірәшіклерім ба аспан деген. Біздің әнелеріміз өсе бөлінген аспан. Мен бағанды айтшайын ба қойған. Ең бірінші бастаған энерджи деген команда қайсы еді? Энерджи деген команда. Өз алтақ команда таппай қалдық қой. Сіздер ода сендердің бірде бір шутталарын өткен жоқ, күлген жоқпыз. Бірақ бірінші бастағандарың үшін, қорықпай смело шыққандарың үшін саған сендерге 4 деген баға қойдым. Просто бастаған үшін, өткені ол бастаудан сөз бастау қиын. Бүгінгі кештің ең мақты ойыншы Ерқанат мына саған десе. Ерекше командаға шапалақ соғайық. Бүгінгі кештің жазғы кубоктың жеңімпазы Ерекше Қарағанды.